Assalomu alaykum ko'pchilik. Aldaringizda Serikjon Bilashulo so'nggi jangaliqlarimizni sizlarga yetkizik. Bugun Xitoyning Tangshan qalasida yer silkinishi bo'pti. Jangilmasam 5.1 bal. Endi eng sumdug'i Xitoyning o'si batistagi jangagi azdab o'zlarincha Дұрыс діни нанымдамыз деп жүргендерінің барлығы алақайлап әлеуметтік желіні шулатып жатыр. Білесіздер, мына Қытайлар өздерінің даоизмі бойынша да, буддизмі бойынша да қатты мына ғайыпты болжауға Құдайдың өздерінің нанымында, е, біздің нанымдағы Құдай емес, олардың нанымындағы Құдайдың сигналы, ескерту дейтін нәрселерге, ырымдарға қатты сенеді. Бұл енді олардың жаңағы даоизмі, буддизмі болып, жаңағы қалың изімдерінен қалыптаспаған өздерінің сондай бір көзқарастары бар. Енді олар бұл ұрымға неге сеніп тұр десеңіз, баяғыда сол Таңғышанда, тура сол қалада Қытай тарихындағы ең қатты жер сілкініс болып, содан 40 неше күннен кейін, 44 күн бе әлде 45 күннен кейін Қытайды жарты ғасырға жуық билеген қандығол кісі өлтіруші адамзат тарихындағы кісі өлтіру жағынан бірінші адам өмір тарихында 78-де 80 миллион адамның өліміне тіке себепкер болды делінетін Мао Цзэдун сол Таңшандағы жер сілкінісінен 44 күн, егер жаңылмасам 45 күн сол аралықта өлген екен. Яғни Мао Цзэдун заманы аяқтапты. Енді осыны жаңағы батыстағы Қытайлар ала қайлап, естері шығып, Таңшанда бүгін жер сілкінді. Бұл деген сөз енді жақсылықтың белгісі. Баяғыда Таңшанда жер сілкінген кезде, енді ол енді сомдық жер сілкінген болды. Қала тұтасымен жердің астында қалды. Кәдімгі жер қағайырылды да, адамдар жоқ болды. Ол жер сілкіністе қалың жетім баланы мына Ішкі Моңғол автономиялы өлкесіне апарып беріп, Моңғолдардың бағуына берді. Енді өздері рақымсыздау қалып, қауым діннен, дәстүрден айырылып қалды. Ол кезде мына әзіргі жанталас бүкіл әлемге шпиондық орган, жан бейресми шпиондық орган қылған Конфуций институты деген дөге сол Конфуций. Кунзу. Ағылшындар Confusion дейді. Осы Кунзу сол жаңағы Мао Цзэдунның заманында қатаң сынға алынады. Бұл Мао Цзэдун деген дүлей болды да, янау 2000 бәлен жылдың алдында өліп қалған Конфуцийді жаңағы сындатады ғой халқына. 2000 жылдың алдындағы ғұлама, ойшыл адамды. Енді сол соның атында кейін өздері сындап алып, коммунистер сол кейін шетелге жаңағы шпиондық бағытта Қытай тілін үйрету деген сылтауратып, Қытай идеологиясын үгіттейтін, коммунистік идеологияны үгіттейтін институттарының атын Конфуций институты деді. Жуырда ақпаратта бердік. Пекинде Конфуций институтының атын өзгертті. Бүгіннен бастап Конфуций институты Кунзу Шуан деп атамаймыз деді. Тіпті мемлекеттік Қытай тілін оқыту мекемесі Гожа Ханбан деген сөздің өзін ағылшындардың өзі Ханбан деп алған, яғни Қытай тілін оқыту басқармасы. Соның өзін алып тастады. Бұдан кейін өстіп атамаймыз деп. Яғни Конфуций институты да Қытай тілін үйретуде, HSK-де, анау мынауда бүкіл дүние жүзінде қазір шпиондықтың Қытайдың идеологиялық экспансиясының парапар сөзі болып қалды. Яғни синонимі болды. Мәндес мағыналас сөзі. Енді олар бұл тонымыз тозыпты, басқа тон киейік деп аттарын ауыстырды. Не деп ауыстырды? Жаңағы Қытай және шетел тіл тәжірибе ауыстыру орталығы деп ауыстырды. Міне. Сөйтіп Таңшанда жер сілкінді. Біз Қытай халқының басына төнген осы апатқа біз жанашырлық танытамыз. Халықта мін жоқ, халықта кінә жоқ, жаман халық жоқ, жаман адам бар. Әр қандай халықта да сондай. Бір қауымды тұтасымен жаман дей алмайсың, сол қауымның ішіне бұқпантайлап сіңіп, соны адастыратын, теріс жолға түсіретін жаман адамдар қашанда да бар. Сол Таңшанда жер сілкініс болып, енді сол Мао Цзэдун сол сілкіністен кейін кетті, енді мынау да кете қояды деп алақайлап, шапалақтап, естері шығып, балашып отыр. Енді бұл жерде біз олардың бір діни наным сенімдерін сындаудан аулақпыз. Біз дінге батыстық ұстанымдамыз. Білесіздер, кім қай дінге сенеді, өз еркі.
kim qaydın kesene öz erki. Onun dini özüne, bizdin dinimiz özümüzge. Ol eşkini quday deyma, tekeni quday deyma, sıyırdı quday deyma, özü biledi. Özü biledi. Osu qalın quday bar deytindirdin bär soñğı bir qasırdın özünde quday joq deytindirden әbden tepki gördemiz bi. Sonduqtan osu quday joq deytindir adamzatqa eñ ülken apat ekendigin bärimiz bir biletin, sezinetin, tüysinetin kezge jettik. Soñğı kezde mına Kıtay tilinden sawatı bar kişiler bir närseni bayqağan bolar. Batıstın mına Kıtay tilin biletin ağılşındardın jañağı jazbalarında da немесе батыстағы демократ қытайлардың өздерінің жазбаларында да түйби ту деген нәрсе өте қаптап кетті. Бұл енді мен оны шариғи тұрғыдан түсіндірмей қояйын, себебі ол түйби туға ислами көзқарас болып қалады. Бұл түйби ту таза балгерлік, бал. Бірақ енді осы түйби туда жазылған әрбір өлеңді, әрбір сөзді тура тәпсірлеп өздері сөйтіп олар ғайыпты болжайды, болашақты болжайды. Сөйтіп, бұл енді түбитудың жаңағы жазған сөздері былай қарап отырсаң, енді ескі қытай тілінен әжептәуір сауатым бар, менің өзімде тәпсірлеп кетеді екенмін. Енді қазақшаға аударсаң жаңағы Қытайдың жыл есебі бойынша биыл Гыңзы жылы, Гыңзы нен дейді, тұп-тура осыдан 120 жыл бұрын Қытайда Гыңзы жылында жаңағы Қытайда патша аударылған замандар болды. Төлем төлеген, биыл да Қытай төлем төлейтін болып тұр. Сол келесі Гыңзы жылында аспаннан жаңбыр көп жауар, жаңағы анандайда анандай болар, ауру тарар, одан адамдар көп қырлар, патша жауыз болар, қосшысы қатыгез алаяқ болар деген сияқты сондай өлеңдер енді. Бірақ енді оның бір таңға жайбы, олар жаңа сонда әріптерді күрделі қолданады. Әріптерді күрделі қолданады. Мысалы, тіпті мына Си Цзиньпиннің таққа шығатын, билік алатын кезінде жаңағы фамилиясында ақ деген жазуы бар. Адам билікке келеді деген жазбалар болған екен. Енді Си Цзиньпиннің қазіргі қысқартылған Қытай жазуында аты басқаша, бірақ ескі Қытай жазуында ол үстінде екі қауырсын, астында ақ деген сөзі бар. Сондай бір сөздері бар енді. Үстінде екі иероглиф, астында бір иероглиф болып келеді. Сөйтіп сол түйби туы менен бүкіл Қытай енді қазір енді бұлар өздері жаңағы соны дұрыс деп біледі. Оларға мына біздің бір құдайшылдық, ғайыпты болжауға болмайды деген жалпы мына христиандық, католиктік немесе ибрахимдік діндердің иісі бармаған. Бізде жалпы христианизмде де, католик ортодокстарда да жалпы бұларда олар құдайды шексіз біреу дейді, біреу. Және ол адам баласына өзінің арасынан елшілерді жіберіп отырды деп айтады. Мысалы, Иса пайғамбар келгенде, Иисус Христос, еврейлер мойындамай қойды. Еврейлер мойындамай қойды. Еврейлер Дәуітте қалып қойды. Дәуіт пайғамбардың дінін ұстанып еврейлер қалды қазіргі. Исаны ұстанып христиан әлем қалыптасты. Ал Інжілде ескертілгеніне, менен пәленбай уақыт мөлшерінде мынандай қалада, мынандай екі таудың арасынан өң тұрқы мынандай адам шығады, оның аты Ахмет болады дегеніне қарамастан, христиан әлемі әлі соңғы пайғамбар келген жоқ дейді. Олар Иса пайғамбардың соңғы пайғамбардан бұрын келетін пайғамбарын, яғни Исадан кейін ең соңғы пайғамбар келетін, одан кейін ары қарай ақыр заман болатын христиандар да мойындайды. Бірақ олар сол соңғы пайғамбарды біздің Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям пайғамбарымызды олар мойындамайды. Міне, бұл жалпы ибрахимдік діндер, христианизм, иудаизм біздегі діннің айырмасы. Бірақ осыған қарамастан Қытайдың буддизмі, даоизмі ол мүлде бөлек жүйе. Мысалы, кезінде ертеректе біз буддизмнің жаңа философиялық кітаптарын оқып көрдік. Оларда мына әлемнің жаратылысы, таным, наным басқаша әңгіме айтады. Басқаша әңгіме айтады. Бізден түсінігі бөлектеу оларда да. Жалпы сол бүгінгі айтайын дегенім, мына былайғы Қазақстан жұртына Қытайдың наным сенімі туралы аздап хабар бердік.
Олардың наным-сеніміне мен критикалық сыни бағыт айтпаймын. Бірақ олар осы наным-сенімменен адасып, өстіп ғасырлар бойы келе жатыр. Айтпақшы, Қытайда апат әлі. Бүкіл 24 өлкө әлі де су астында жатыр. Тіпті кейбір жерлерде 3-ші қабатқа дейін су басқан. Мемлекеттің ресми құлақтандыруларында 3-ші қабатқа дейін жасайтын адамдар жаңағы судан сақтану аспаптарын, құрылғы жабдықтарын сатып алыңдар деген ашық құлақтандыру тұр. Бірақ ең сұмдығы мемлекеттің медиалары су апаты туралы ештеңе айтпай отыр. Жер сілкінісі міне келді. Енді тағы бірі Қытайдың оңтүстігіне жап-жасыл шегіртке қаптапты. Ол да Қытайға келген тағы бір қосанжарлаған апат болып тұр. Енді халық осы апаттардан өздері айтқандай жаратушының, шексіз жаратушының бір ескертулерін түйсінеді деп ойлаймыз. Және солай болсын деп үміт етеміз. Жақсы, сау болыңыздар. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Бүгін кеште мөлшерменен сағат 10-дан кейін интернет жақсы болса, соңғы жаңалықтарды сіздерге жеткізуге тырысамыз. Сау болыңыздар.